Welcome to our English lesson. Today is our topic called Shadow Puppet Show. Сәлем, балалар. Бүгінгі ағылшын сабағы бізде тақырыбымыз Shadow Puppet Show деп аталады. Ол не үшін бұлай аталады екен? Қазір сабақ барысында түсінетін боламыз. Today you will learn what a shadow puppet show is and you will be able to answer the questions on the text. First of all, look at these new words. Look at the pictures and try to read with me. Ең алдымен, мына берілген жаңа сөздерге қараймыз. Суретке қарап, сөздерді менімен бірге оқуға тырысыңдар. Сарымен жазылған транскрипциясына қараймыз. First is a shadow. Ең бірінші ол бізде көлеңке. Repeat. Shadow. This is a shadow. Мынау көлеңке. Repeat. Қайтала. This is a shadow. Light, шам. This is a light. Мынау жарық. Wooden sticks, ағаш таяқшалар. Wooden sticks. These are wooden sticks. Мыналар ағаш таяқшалар. Good of you. Shadow, light, wooden sticks. Before to start our lesson, open your notebooks and write down these new words. Write down today's date, class walk, and the new word. Дәптерімізді ашып, бүгінгі күнді жазып, мына берілген жаңа сөздерді дәптерге көшіріп аламыз. Сарымен жазылған балалар сендерге транскрипциясы. Соған қарап, мына сөздерді оқысаңдар болады. Princess, ханшайым. Princess. Knight, рыцарь. Knight. Dragon, айдахар. Dragon. Shadow, көлеңке. Shadow. Light, жарық. Light. Wooden stick, ағаш таяқша. Wooden stick. Puppets, қуыршақ. Puppets. Puppeteer, қуыршақшы. Яғни бұл қуыршақты ұстап тұратын адам деген сөз. Puppeteer. Theater, театр. Theater. Бұл жердегі балы ағылшын тілде ерекшелік. T және де H әрпі бірге қосылған кезде біз Th деп оқимыз. Яғни Th деген дыбыс транскрипцияда осындай жазумен жазылады. Theater. Театр. Story. Әңгіме. Story. Good of you. First, what is a theater? Ең алдымен, театр деген қай кезде пайда болғанын және де ол басында қандай болғанын туралы айтып көрейік. Look at the picture. A shadow puppet show is one of the oldest form of theaters. Бұл жерде суретте көріп тұрмыз, е, балалар. Екі бала қолдарындағы таяқшаның көмегімен ойыншықтардың көлеңкесін көрсетіп тұр. Шамнан түскен көлеңкенің арқасында әртүрлі жануарлардың, әртүрлі ойыншықтардың түрлерін, бейнесін көрсеткен екен. This called a shadow puppet show. Ол бізде көлеңке спектаклі деп аталады. These are puppets. Бұл жерде берілген балалар бізде ол ойыншықтар. Бұл жерде біз айдахардың ойыншығын көріп тұрмыз, және де мына жерде тышқандарды көріп тұрмыз, олар қолдарына қылша алыпты. These are puppets. Яғни жаңа айтқан мыналар ойыншықтар. Олардың бейнесін осылай салып алып, жарықтың көмегімен көлеңкесін көрсеткен, қолдарына таяқшаларын ұстап көрсеткен екен. This is a puppeteer. Және де осы ойыншықтарды қолдарына ұстап көрсететін адамды қуыршақшы деп айтады. A puppeteer moves the puppets. Қуыршақшы қолының көмегімен оларды қозғалтып, спектакль ойнатқан екен.
And these are wooden sticks. Жаңағы айтқанымдай, қолларына ұстап тұрған, ол бізде ағаш таяқшалар. Move the wooden sticks to move the puppets. Ағаш таяқшаны қозғалту арқылы ойыншықтар қозғалған екен, яғни ойыншықтар шынайы өмірдегідей қозғала алған екен. Next. This is a shadow and this is a light. Shine a bright light on the puppets to make shadows. Бірінші суретте балалар бізде ол көлеңке, е? Бұл жерде ер адам жарықты қосқан кезде өзінің көлеңкесін көріп тұр. Ал екінші суретте біз жарықты көріп тұрмыз. Жарықтың көмегімен біз әртүрлі көлеңкеде бейнелер жасай алады екенбіз. This is a hand shadow. You need a white wall and a torch. Қолдың көмегімен әртүрлі бейнелерді жасауға болатынын көріп тұрмыз. Торч деген біз өткеміз, ол бізде фонарик дегеніміз. Фонариктің жарығының арқасында ақ стенге біз қолымызды қою арқылы әртүрлі бейнелер жасай алады екенбіз. Мысалы, суретке қарайықшы. Бұл жерде қыз бала қолының көмегімен құстың бейнесін салып тұр. Бұндай көлеңке жасау үшін балалар сендерге не істеу қажет? Listen and try to remember. Тыңда және есіңе сақтауға тырыс. First, turn your hands so that your palms face you. Cross your hands over each other. Lock your thumbs together. And move your hands to make the bird fly. Яғни суретте көріп тұрғаныңыздай, екі қолымызды бір-бірімізге айқастандырамыз. Және де қолымызды қозғалту арқылы көлеңкеде құстың ұшып бара жатқан бейнесін жасай алады екенбіз. And look at these examples. You can make also a rabbit, dog, crab and the bird. Next, match the pictures to the words. Енді мына жерде берілген суреттерге қарап, астында берілген сөздерді бір-бірімен сәйкестендіріп көрейік. Есімізге түсіріп, дұрыс жауап беруге тырысамыз. Dragon, knight and princess. Okay, where is dragon? Yes, you are right. It's here. Dragon. Айдахар бізде бірінші суретте тұр, е, балалар. Okay. And the next, knight. Where is knight? The third picture. Ол бізде үшінші суретте тұр екен. And the princess is the second. Repeat. Dragon. Knight. Princess. Let's do watch the story about them. Енді осы үш кейіпкер жайлы әңгімені тыңдап көрейік. Мұқият қарап, түсінуге тырысамыз. The dragon didn't have any friends, so she caught the princess and flew away. Dragon put the princess into a big castle. The princess wasn't happy there because the dragon didn't let her go home. Next day, the princess heard a voice. Oh, mighty dragon, let the princess go home. The princess looked out of the window and saw a brave knight. The knight wanted to fight with the dragon, but the dragon said, I will let the princess go. Let's be friends. The princess felt sorry for the dragon, so the knight and the princess made friends with the dragon. People often saw the princess and the knight flying with the dragon. I think you understand. Түсіндіңдер деп ойлаймын, бұл бізде жаңағы үш кейіпкер жайлы қысқаша әңгіме болатын. And let's to answer the questions. Енді мына берілген сұраққа жауап беріп көрейік. Why did the dragon take the princess away? You have only 10 seconds. Сенде 10 секунд уақыт бар. Because the dragon didn't have friends. Because the dragon was hungry. Екі жауаптың біреуін таңдауымыз қажет. Okay, your time is up. So the answer is because the dragon didn't have friends. Себебі айдахардың ешқандай досы болған жоқ, е, балалар. Okay, next question. What happened at the end of the story? They ran away from the dragon
or they made friends with the dragon. Think and answer. Okay, the answer is they made friends with the dragon. You are right. Олар әңгіменің соңында барлығы да дос болып кетті деп айтылды. Жарайсыңдар. Now your tasks. Task 1. Read the sentence and choose the correct picture. Look at the pictures and try to match. Суретке қарап, мына берілген сөйлемдермен оларды сәйкестендіруге тырыс. Task 2. Listen to the audio and put the sentences in the correct order. Бұл жерде берілген 4 сөйлемді ритммен қоюымыз қажет. Ол үшін мында берілген аудионы тыңдаймыз. Turn your hands so that your palms face you. Cross your hands over each other. Lock your thumbs together. Move your hands to make the bird fly. You should to put this sentence in the correct order. Жаңағы аудиода айтылғандай, балалар, мына сөйлемдерді ритммен қоямыз. Яғни, task 3. Read the questions and find the answers. Here you can see 3 questions and 3 answers. Read and translate, then match. Берілген сұрақтарды оқып, аударып, жауабын табамыз. Task 4. Listen to the dialogue and complete it with the words below. One word is extra. Here you can see the dialogue and audio. Бұл жерде балалар біз диалогты көріп тұрмыз, және де астында берілген 4 сөз. Бір сөз артық дұрыс жауап беру үшін үстінде берілген аудионы мұқият тыңдаймыз, және де мына сөздердің ішінде дұрысын тауып жабыстырамыз. Task 5. Listen to the audio and put the sentences in the correct order. Look at the picture. Here you can see the dragon, knight and princess and the audio. Please listen the audio, then put the sentences in the correct order. Бұл жерде берілген аудионы мұқият тыңдап, мына сөйлемдерді рет-ретмен қоямыз. Бірінші қандай әрекет орындалды, оны бірінші қойып, одан кейін сөйлемдерді ретмен қойып шығамыз. Good luck and goodbye.